Түркістан облысына Қазақстан Республикасы бас прокурорының орынбасары Әсет Шындалиев келіп, мәжіліс өткізді. Жиынға Түркістан облысының әкімі де қатысты. Әсет Шындалиев Қазақстан Республикасы президентінің келісімі негізінде бас прокурордың 2023 жылға 15 мамырдағы бұйрығымен Түркістан облысының прокуроры лауазымына тағайындалған аға әділет кеңесшісі Мұрат Әжінұрлы Тілеубердиевті ресми түрде таныстырып, жұмысына сәттілік тіледі. Облыс әкімі Түркістан облысының прокурор лауазымына кіріскен Мұрат Тілеубердиевті құттықтап, өз ілтипатын білдірді. Бүгінде діни құндылығы сақталған туризмнің ордасы болып табылады. Әрине облыстың өз ерекшеліктері бар, және күрделі мәселелері де бар. Мұрат Әжінұрлы оларды жедел түрде анықтап, жергілікті билік және уәкілетті органдармен бірге шешу қажет. Өнердегі қоғамдық саяси жағдай халықтың әлеуметтік қорғалу назарға болу шарт. Әсіресе тән болып жүрген проблемалар, оның ішінде диқаншылар арасында су, жер, көмір тапшылығы, жайылым мәселе жүйелі және кешенді шаралар қабылдау талап етеді. Биыл жекелеген қылмыс санаттарының өсу үрдесі алаңдатушылық білдіреді. Өз кезегінде құқық бұзушылықтың алдын алу жұмысын жоғары деңгейде атқарамыз жүр. Бүгінгі мынау жаңадан тағайындалып отырған біздің Мұрат Әжінұрлыұлына сәттілік тілеп, жұмысына табыс тілейміз. Түркістан облысын өзіміз білесіздер, жақында ғана былайша айтқанда құрылды деп айтуға болады. Біз әрқашанда бірге осыны пысықтап қарап отырамыз. Осында прокуратураның қызметкерлері ауданда, ауылда біз аралаған кезде солармен пысықтап сөйлесіп, қандай да бір мәселе болса соны ортадан шешім қабылдап отырамыз. Осы күнге дейін ешқандай да бір мәселе болған жоқ. Осында отырған барлық құқық органдарының басшылары, осында отырған барлық арнайы органдардың басшыларымен біз арқасында тіл табысып, қоян қолтық жұмыс істеп келе жатырмыз. Себебі мүддеміз біреу, осы ел саясатын жүргізу және президентіміздің қойған тапсырмаларын орындау.